Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Біз бүгін міне қасында жарым отыр, яғни Эльвира ханым екеніміз. 2002 жылғы тойымызға саяхат жасаймыз. Бірінші ұсынысты әрине отағасы жасады. Ол кезде жас болдық. Ол кезде мен жасым шамасы 22-де. Жаспыз ғой. Өзім батыл қадам жасап, жаным, сен маған тұрмысқа шықшы деп айтты. Бірде жауап берген жоқ әрине. Ойланайын дегенде жоқ. Былай-былай кішкене ғашық көзімен қаратты. Жарайды жаным деді. Тойға сонымен дайындық басталды. Сол тойымызды айта кететін болсақ, қара шаңырағымыз Қуыршақ театрының әртістері, бүткіл эстрада цирк колледжінің мұғалімдері, ұстаздары білім берген сол барлық ұстаздарымыз болды, әртістеріміз, достарымыз болды. Кереметтей өтті. Сол 2002 жылғы дүркіреген бір байлардың тойлар қазір қалай өтіп отырса, сол кездегі бірінші той біздікі болды деп мақтансам болады. Ел кимеген көйлекті кидім, ең қымбат көйлектерді. Сол ырзамын отағасына. Рахмет жан. Енді біздің тойымыздың ерекшелігі қазір гулянка деп жатады ғой. Қыдыру, қазір неше түрлі машиналармен шығып жатады. Ой, құдай сақтасын. Ол кезде енді ондай машиналар жоқ әрине. Болды, бірақ өзіміздің достарымыздың машиналары болды. Mercedes Benz. Ең алғаш шығып жатқан кезде, дүркіреп. Сонымен шықтық, 3-4 машина шықтық, келе жатырмыз. И сосын жаңа паркке барамыз, суретке түсеміз, содан кейін шыққаннан кейін қарасақ, Тадеус кетіп бара жатыр да. Неге көрмеске Тадеус отырасыз? Студенттік кезде. Сол есептер ғой. Тролейбуске отырдық, ана жерде адамдардың бәрі бізге қарайды, бізбен суретке түседі. Вот қызық жер сол. Отасқанымызға міне табаны күректей 15 жыл болыпты. Сол 15 жылдың ішінде отағасына асықтай 5 перзент дүниеге әкелдік. Жақында дүниеге 5-шімізді әкелдік, сондықтан осындай босаң соғытқан жайым бар. Енді сол кішкентай құлыншақтарымызды сіздерге ертең таныстырамыз. Ертең жүздескенше қош сау болыңыздар. Айтпақшы, ертең анашында келеді. Сондықтан да ертеңге кездескенше. Ертеңгі күнді жіберіп алмаңыздар. Қош болыңыздар.